шынымен бауыр екіге бөлінеді екен дейді. Өзіңнің туған бауырың дін бауыры екіге бөлінеді дейді біреулер айтады. Кейде мынау дін бауырың өзіңнің туған бауырың істей алмаған нәрсені істеп беріп жатыр мыналар дейді. Мынау табылатын орында табыламай қалады да мыналар табылып қалып жатыр орында дейді. Пайғамбар соны айтты. Иманның ләззатын татасыңдар. Құдай үшін дос болу. Алла үшін дос болған кезде бауырлар, иншалла ертең біз жәннатқа кірген кезде біз бір-бірімізге алғыс айтамыз иншалла. Бауырым, саған Алла разы болсын, рахмет саған. Сен білгеніңді маған айтып жүрдің, мен саған айтып жүрдім. Мен саған қарап өзімнің бойымдағы кемшілігімді түзеп жүрдім, қажетіңе қарап. Деген сияқты біз бір-бірімізге алғыс айтады екенбіз жәннатта. Кірейін деп жатқан кезде. Сол кезде Алла Тағала айтады аятта. Алла Тағала сендердің бәріңе разы болды, кіріңдер жәннатқа. Екінші бір қауым бар, Құдай сақтасын, енді Алла сақтасын. Олар бір-біріне лағнет етеді екен, лағнет. Семен дос болған күнімін құрып кетсін. Қаяқтан мен семен дос болдым уақытысында. Семен қалай ғана мен таныстым сол жерде. Себебі бұлар бір-біріне жаманшылыққа сүйреген адамдар. Нәпсін құмарлыққа жетелеген адамдар еді бұлар. Соның арқасында ертең ана жаққа барған кезде минустары көйіп кеткенде, амал дәптерін қараса, күнәсі көйіп кеткен. Енді баратын жер белгілі болды да, бұлар бір-бірінің жағасын жыртады дейді сол жерде. Алла Тағала аятта. Бір-біріне лағнет етеді дейді. Алла Тағала екеуіне де лағнет етеді. Екеуіне лағнет болсын, жоғалыңдар. Деген сияқты періште олар жоғалтып не? Тозаққа лақтырады. Алла сақтасын. Сол үшін бауырлар, пайғамбар айтады, достың ең жақсысы сен оны көрген кезде ақырет есіңе салатын дос дейді. Достың ең жақсысы. Бір бауырыңды көрген кезде намаз есіңе түседі. Мына кісі намаз кетіп бара жатқан шығар мүмкін. Бір кісіні көрген кезде, машалла, мына кісі Құран жаттап жүрген өткенде. Деген сияқты Құран есіңе түсу керек те. Пайғамбар соны айтты. Достың ең жақсысы ақыретті еске салатын дос.